Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сірне жасайтын боламыз. Алдымен тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз. Алдымен бізге осындай иленген қамыр қажет, және сиырдың еті, картошка және сәбіз қажет. Енді ысып тұрған майға картошкамызды бірінші қуырып аламыз. Қызғылт түс болғанша қуырып аламыз екі жағын. Мінекей бізде осылай қуырылды. Енді осыны таза ыдысқа аламыз. Енді етімізді қуырып аламыз. Қызғылт түс болғанша, жаңағы майда ауыстырмады мен. Кейін қуырғанда ғана майын ауыстырамыз. Осылай қуырып, екі жағын қызартып аламыз. Мінекей бізде осылай болып шықты. Енді бізге таза ыдысқа таза май құйып, қыздырып, оның үстіне рет-ретінен етімізді, картошкамызды кезек-кезекпен алып саламыз. Мінекей картошкамызды да салып, енді дәл осылай болып тұрады. Кішкене 5 минутқа қуырып, сәл қуырылғаннан кейін үстіне сәбізімізді қосамыз, тұзын саламыз дәміне қарай. Және дәмдеуіштер қоссаңыз да болады. Және осы жерде қып-қызыл бір пиала шай құямыз. Яғни заварканың қызылы дейміз ғой, сондай шай құятын боламыз үстіне қарай. Бетін жауып 1 сағатқа бұқтырып қоямыз. Енді тастайды суға тұз салып, жұмыртқа қосып, онымен қамыр илейміз. Қамыр жұмсақ болып қалмау қажет, себебі езіліп кетуі мүмкін. Қамыр әдемі илену үшін осылай аяғында сұйық май қосамын мен, және қаттығы билейміз. Қамырдың ең жақсы қандырып, осылай жаямыз. Қатты жұқа да болмау керек, қатты қалың да болмау керек. Әдемілік үшін мен ортасына осындай көк шөптерді септім. Және сұйық май міндетті түрде жағыңыздар, жабысып қалмау үшін. Содан кейін көк шөпті үстіне, яғни көк пияздарды сеуіп шығамыз. Дәл видеодағыдай етіп ораймыз. Орап, тамағымыз дайын болайын деген кезде ғана ораңыздар, қыздар. Мінекей осылай кесіп, енді тамағымыз дайын болуға 5-10 минут қалған кезде тамақтың бетіне салып бұқтырып аламыз. Бетін жауып 5-10 минут қалдырамыз. Мінекей бізде дайын болды, өте әдем болып шығады. Кез келген отбасына ұнайды, жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айжан Ерболатқызы. Менің каналымда көптеген видео рецептер бар, кіріп көріп, қолдау көрсетіп, қазақша блогтың дамуына үлес қосыңыздар. Рахмет көп.